Қостанай облысында бүгін жергілікті тұрғындар 65 ауылдың әкімін сайлайтын болады. Дәл қазір осы өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек бізбен тікелей байланыста. Дәуренбек, сайлау науқаны қалай өтіп жатыр? Дәуренбек, қайырлы күн, сайлау науқаны қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, қадірменді көрермен, қайырлы күн, студиядағы әріптестер. Мен қазір Қостанай ауданына қарасты Сачков ауылында тұрмын. Мұнда сайлау науқаны ойдағыдай өтіп жатыр. Әрине, қазіргі қалыптасқан ахуалға байланысты ең бірінші сақтық шараларына баса мән беріледі. Кіреберісте алдымен келушілердің дене қызуы өлшенеді. Одан әрі міндетті түрде медициналық маска мен резеңке қолғап беріледі. Таңертеңнен бері толассыз кеп тұрғындар өз таңдауларын жасап жатыр. Сачков ауылында 3000-нан аса тұрғын болса, соның 1600-ден астамы дауыс беру құқына ие. Дәл қазір менің қасымда осы ауылдың тұрғыны Алтын Ержанова тұр. Алтын ханым, жалпы осы әкімдердің сайлауы алғаш рет өтіп отырған қаншалықты маңызды еліміз үшін, ауыл тұрғындары үшін? Жалпы бұл Қазақстанда алғаш өтіп жатқан сайлау болғандықтан бұған үлкен жауапкершілікпен қарау керек дегенде, бүгінгі таңдалатын әкім менің ойымша шынымен халықтың сөзін сөйлейтін, сенімді, өзіне білімді, білгір және мынау ауылдың бүгінгі жағдайы мен болашағына үлкен жауапкершілікпен қарайтын нағыз халықтың қалаулысы болса екен деген сенім артқымыз келеді. Мемлекет тарапынан үлкен қадам жасалды, ендігі әрекет бізден деп ойлаймын. Тек сәттілік тілеймін. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы Қостанай облысында 147 кандидат тіркелсе, соның 60-ы саяси партиялардың атынан додаға түсіп отыр, ал 80-нен астамы өзін өзі ұсынғандар. Мендегі бар ақпарат әзірге осы. Студиядағы әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Дәуренбек, біз жалғастырамыз.